Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары. Жарияшы мен Алия Жермағанбет, сурда отармада Жанбота Сәрсенбаева. Тамызда елордада ұлттық ғылыми онкология орталығының жаңа корпусы ашылады. Мұнда жыл сайын 6000 науқас ем-дом қабылдай алады. Бұл туралы бүгін президенттің елордадағы бірқатар әлеуметтік маңызды нысандарды аралау кезінде белгілі болды. Қасым Жомарт Тоқаев сана спорт кешені мен ұлттық шұғыл медицинаны үлестіру орталығының да жұмысымен танысты. Толығырақ тілші материалында. Бұл Есілдің оң жағалауында биылғана ашылған сана спорт кешені. 10000 шаршы метр аумақты алып жатқан ғимаратта 4000-нен астам баланың қосымша білім алуына жағдай жасалған. Мұнда спорт, шығармашылық, білім бағыттары бойынша 29 үйірме жұмыс істейді. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев орталықтың жұмысымен танысу үшін ат басын арнайы бұрды. Разрешите доложить вам о нашем новом объекте сана спорт. 29 секций, охват в новом спортивном центре. У нас наоборот 80% спортивный, 20% спортивный. Кешенде президентке Даму Development Group консорциумы жүзеге асырып жатқан әлеуметтік жобалар жөнінде мәлімет берілді. Тағы сана спорт кешені аумағындағы саябақта қайта жаңғырту жоспарда таныстырылды. Айта кету керек, бұл компания былтыр елорданың сол жағында сана оқушылар сарайында тұрғызған болатын. Енді міне Астананың оң жағалауында тұратын жеткіншектер үшін де заманауи орталық ашылды. Кешен елордалық Ару Астана волейбол командасы, Астана Тайгерс баскетбол клубы мен үстел теннисінен жастар құрамасының негізгі аренасы. Орталықты аралаған президент теннисшілермен де кездесіп, естелікке өзінің қолтаңбасын қалдырды. Бұдан бөлек жастар кешенде арабата техника, сурет салу, музыка және би бағыттар бойынша шығармашылық үйірмелерге де баралады. Президент бүгін жас шахматшылармен де кездесіп, өзінің ізгі тілегін білдірді. А ты чемпионка мира? Сондай-ақ бүгін президент ұлттық ғылыми онкология орталығындағы жаңа корпустың құрылысымен де танысты. Нысан тамыз айында пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Ғимараттың жалпы ауданы 58000 шаршы метрден асады. Мұндағы стационар 210 төсек орынға есептелген. Жыл сайын 6000 науқасқа қызмет көрсете алады. Жаңа корпус ашылғаннан кейін бұл орталық онкологиялық көмек көрсету бойынша интеграцияланған модель құру ісінде ұлттық үйлестірушіге айналады. Аталған бастамада денсаулық сақтау жүйесіндегі осы бағыттағы ауруларды емдеуге мамандандырылған барлық мекеме қамтылады. Бұдан бөлек стационарда бас және мойын онкологиясы, онкоурология, мамология, онкогинекология орталықтарына ашу қарастырылған. Ұжым қызметкерлермен кездескен президент әлемде мұндай емдеу мекемелері аз екендігін жеткізіп, бұл біздің аймақтағы медициналық тәжірибе мен ғылымды ұштастыратын озық мекеме болатынын айтты. Жаңа емхана құтты болсын, керемет екен. Мен қазір бәрін көрдім. Озық жабдықтар мен қамтылғандар осындай мекеме дүниежүзінде өте аз. Сондықтан бәрі құтты болсын, жұмыстарыңыз осы жерде табысты бола берсін. Денсаулық сақтау саласының тағы бір маңызды мекемесі ұлттық шұғыл медициналық үйлестіру орталығы. Мемлекет басшысы осы ғимараттың да жұмысымен танысты. Бұл орталық медициналық авиация және жедел жәрдем қызметтерінің науқастарды қабылдау бөлмелерінің жұмысын үйлестіреді. Кешенде 250 орындық стационар бар. Орталықта президентке мобильді компьютерлік томограф және ОР1 жүйесімен жабдықталған операция залдары көрсетілді. Мекеме ұжымымен кездескен Қасым Жомарт Тоқаев мамандардың жұмысына табыс тілеп орталыққа реанимобиль сыйлады. Осы аймақта ондай мекемелер жоқ. Шын мәнінде бірегей деп айтуға болады. Сондықтан баршаңызды құттықтаймын. Үлкен жетістік. Жұмыстарыңыз табысты бола берсін. Бұндай мекеме Қазақстан үшін, жалпы халқымыз үшін өте қажет. Сондықтан біздің медицинамыздың үлкен жетістігі деп айтуға болады. Жалпы бұл мекемеде 29 бағыт бойынша емдеу ісін жүргізетін 9 клиникалық департамент құру жоспарланған. Мұнда жылына 18000-нен астам науқас емделе алады. Рәшони Дәулет Кибраев, президент Телерадио кешенінің көмегімен 24 кезет. Қасым Жомарт Тоқаев 13 жастағы Айарумен кездесіп, жеткіншектің балар ман орындады. Ол кішкентайынан президентпен жүздесіп, қолтаңбасын алуды аңсаған екен. Сол үшін мемлекет басшысына хат жазыпты. Араға ай салмай жауап келді. Көптен күткен кездесудің қалай өткенін Бекзат Амановтан білейік.
Құрметті президент, менің арманым сізбен кездесіп, өзіңіздің қолтаңбаңызды алу. Бұл мен үшін үлкен бақыт. Сіздің шахматқа деген ерекше махаббатыңызды, әрдайым осы саланы қолдап жүретініңізді де білем. Өзімнің шахматқа деген болашақ жоспарларым туралы сізге баяндап бергім келеді. Менде шахматта жетістікке жетіп жүрген әпкелерім сияқты қанатым талмай, еңбек етіп, елімнің намысын ары қарай қорғап, мәртебесін биіктете беремін. Қазақ елінің туын әлі талай елде көкке көтеруге уәде берем. Сіздің де мені қолдайтыныңызға кәміл сенемін. Бұл 13 жасар аярудың президентке жазған хатынан үзінді. 7 жасынан бері шахматпен айналысатын ол озық ойды талап ететін ойыннан әлемде қарсылас шақ келтірмей жүр. 6 жылдың ішінде Азияны бағындырып әлемнің екі дүркін чемпион атанды. Биыл Перудегі жаһандық жарысты жеңген соң қуанышым ішіме сыймады дейді. Сөйтіп жетістігін президентке жеткізіп арманын баяндауға бекінген. Кішкентай кезімде президентпен кездесу арманым болған. Өйткені теледидардан көреміз, жаңалықтардан көреміз. Мен сол кезде ойлайтынмын, кездескен өте күшті шығар деп. Содан кейін осы чемпион болып оралғаннан кейін анам екеуміз сол жазып көрейік, арманымыз может орындалып қалар деп ойладық. Арманым орындалды, бүгін кездестім. Президент өзі шахмат жақсы көретінін білемін, соны айтып мақтанайын деп едім. Өзімді оған айтқым келді. Әу баста бұл ой сағым болып көрінсе де жеткіншектің қалауы орындалды. Хатты 13 мамырда ел өтініш сайты арқылы жолдапты. Жауап көп күттірмет, президент әке туралы ой толғау кітабын тарту етіп, ішіне жеке қолтаңбасын қалдырды. Оған қоса бағалы сыйлық табыстады. Мен өте бақытты болдым. Кедес болған соң мен өз-өзіме келу, өз-өзіме өте келе алмадым. Ол келген кезде, аяру қайда деп мен іздеп келді. Мен өте қуанышты болдым, сонша президент мен іздеп келгеніне. Президент өте қарапайым адам. Бізді құттықтады, өзі сөйлесті бізбен. Хатты жазуға аярудың анасы көмектесіпті, бірақ жауап жылдам келетті күтпеген. Мемлекет басшысының кестесі тығыз болғандықтан кездесуге шақыратынына да күдікпен қарағанын жасырмады. Біз олай ойлаған жоқ біз. Біз ойладық, жазайық, я болса бола, болмаса. Енді көреміз, может, өскенде өзі шақырып қалар, енді сен осылай чемпион бола берсең, президент өзі шақырады ғой, соған может. Солай қызымды успокаивать етіп қойдым да, болса жақсы, болмаса сен көңіл күйіңді түсірме деп. Жоқ, бірақ бір айға жетпей кері байланысқа шығып, біз өте бақыттымыз. Тосын сый жас қызға үлкен шабыт сыйлады. Енді әрі қарай да ел үмітін ақтайтын азамат болуға ұмтыламын дейді ол. Осылайша кішкене ғана мезірет үлкен мақсаттарға жол ашты. Осыдан кейін енді одан да көп жұмыс істеп, одан да көп еңбек етіп, енді әйелдер арасында әлем чемпион болғым келеді. Бұл Ақордаға жолданған мыңдаған хаттың бірі ғана. Тұрғындардан түскен әр өтінішті Қасым Жомарт Тоқаев оқып, танысады, жауапсыз қалдырмайды. Тіпті өрімдей қыздың өтініші де назардан тыс қалмады. Бекзат Аманов, Жандос Битабаров, президент телерадио кешенінің көмегімен 24 кезе. Былтыр бюджеттің 489 миллиард теңгесі тиімсіз игерілген. Жоғары аудиторлық палата құрқыра орғындарына 23 аудит материалын жолдаған. Осыған қатысты орталық және жергілікті атқарушы орғындардың 158 қызметкері тәртіптік жауап кершілікке тартылды. Оның 90% лауазымды тұлғалар. Бүгін мәжіліс қаржа министерлігімен жоғары аудиторлық палатының республикалық бюджетті орындау туралы есебін тыңдады. Былтыр жылдық инфляция 2-сеге төмендеп 9,8% болды. Бұл әлеуметтік міндеттемелерді толық орындауға мүмкіндік берді. Ал жалпы бюджет шығыстары 99,6%-ға орындалып, 22,4 триллион теңге игерілді. Алайда 73 миллиард теңге игерілмей қалды. Басты себеп шарт талаптарын бұзу мен тауарларды уақытылы жеткізбеу. Бас қаржыгер ұлттық қордың қаражатын басқару тиімді бола түсті дейді. Ұлттық қордың активтері өткен жылға қарағанда 13,4%-ға ұлғайып, 60 миллиард ақш долларын құрады. Кепілдірген трансферте 4,2 триллион теңге дейін 2-есе төмендеді. Ұлттық қор балаларға жобасы бойынша ағымдағы жылы бір балаға есептелген сома 100,5 ақш долларын құрады. Жалпы сомасы 695,5 миллион доллар мөлшерінде есептелді. Оның ішінде 24 жылы 304,815 адам 18 жасқа жетіп 36 миллион доллар мөлшерінде қаражатын пайдалана алды.
Жалпы республикалық бюджетке өткен жылы 19 триллион теңге кіріс түскен. Түсімдер алдыңғы жылға қарағанда 4 триллион теңгеге көп. Алайда салық түсімдері бойынша 1,4 триллион теңге көлеміндегі жоспар орындалмады. Сонымен қатар 489 миллиард теңге тиімсіз жұмсалған. Осыған қатысты орталық және жергілікті атқарушы органдардың 158 қызметкері тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Оның 90% лауазымды тұлғалар. Бюджеттік тәртіп төмен деңгейде. Тек 4 өңірде Абай, Жетісу, Ұлытау және Алматы облыстарында жүргізілген аудит нәтижесінде бюджеттік инвестициялық жобалардың 27%-інде құрылыстың нормативтік мерзімдерінің сақталмағаны анықталды. Кейбір жобалар 10 жылға жуық іске асырылып, созылып келеді. Уақытында аяқталмаған жобалардың 60%-тен астамға қымбаттағаны анықталды. Инженерлік және инфрақұрылымдық маңызды жобаларды іске асыру кезінде өңірлердің сылбырлығы неге алып келетінін анықтау әлі де керек болып отыр. Бөлінген әр теңгенің мақсатты игерілмеуі өзекті мәселе. Депутаттар осына алға тартты. Мысалы, былтыр жайлы мектеп ұлттық жобасына көзделген қаржы толық бөлінгенмен тек 38% игерілген. 37 жобалық сметалық құжаттама уақытылы әзірленбеген. Сол сияқты ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту жобасы аясында 227 нысанның жобалау жұмыстары аяқталмаған. Салдарынан емдеу мекемелері уақытылы пайдалануға бермей отыр. Жоғарғы аудиторлық палата жайлы мектеп пилоттық ұлттық жобасын іске асыру тиімсіздігін және атап өтті. Ұлттық жоба бойынша шығыстарды жоспарлау, жобалық сметалық құжаттарды әзірлеуде, құрылыс үшін жер учаскелерін бөлуде және де басқа да мәселелер жетерлік. Сонымен қатар мектептің құны, бұл мектептердің 30%-ға өскен, 400 миллиардтан асып кеткен Самұрық Қазына контракшн осы ұлттық жобаны сапалы жүзеге асырамыз, қатырамыз, бақылау жасаймыз деп айтқан болатын. Бірақ іс жүзінде олай болмай тұр. 2024 жылы 217 мектеп, 2025 жылы 152 мектеп. Қазіргі уақытта 100 жоба бойынша мемлекеттік сараптаманың он қорытындысы алынды. Самұрық Қазына Констракшн ол заказчик қазір. Жалпы жайлы мектеп жоба Министерство просвещения және менің өзім бақылауында. Өкінішке орай кейбір проблемалар бар, бірақ біз бірге жұмыс істеп жатырмыз. Квазимемлекеттік сектор субъектілеріне қатысты түйткілді мәселелер де айтылды. Олар былтыр республикалық бюджеттен 1,2 триллион теңге алған. Алайда пайдаланылмаған қаражаттың көлемі бір жылда 2,5 есе артқан. Квазимемлекеттік сектор қаражатты игермегені үшін мемлекеттік органдардан бөлек парламент алдында есеп беруі тиіс деген ұсыныс айтылды. Жоғары аудиторлық палатаның есебінде мына Қазтрейд деген акционерлік қоғам нақты мысал ретінде келтірілген. Мемлекеттен ақша алады, тапсырыс орындау керек, бірақ соның 80%-ын басқа қосалқы мердігерлерге, орысша айтқанда субподрядқа беріп, аяқтарын салбыратып отырып қоятын бір әсер береді. Бұлар не үшін керек? Президентіміз мына экономика арықтандыру бойынша бірқатар тапсырма берген, осы квазигаз мемлекеттік секторды тексеру бойынша. Депутаттар бюджетті жоспарлауда кемшілік көп деп отыр. Салдары көрініп тұр. Елде жұмыс істейтін 10 миллион адамның 9 миллионы несиеге өмір сүріп жатыр. Өткен жылғы республикалық бюджеттің атқарылу жайындағы есепті бекіту кезінде мәжілістегі фракциялардың пікірі әртүрлі болды. Үкімет депутаттардың ұсыныстарын ескеру қажет. Мәжіліс төрағасы осына бас айтты. Рухани Асқар, Арман Ақшабаев, 24 KZ. Заңсыз шығарылған 325 миллиард теңгеден асатын актив мемлекетке қайтарылды. Оның арасында қаржыдан бөлек мыңдаған гектар жер телімі, тарихи мәдени мұра заттары, акциялар мен қымбат зергерлік бұйымдар бар. Қазір бас прокуратура елдегі мыңнан астам және шетелдегі 150-ден аса мүлік пен миллиардтаған теңгенің бағалы қағаздарына талдау жасап жатыр. Сондай-ақ 300-ден асатын банк шоты мен 2 триллион теңгеге жуық күдік туғызған транзакцияларды бақылауға алып отыр. Айта кету керек, 2022 жылдан бастап экономиканы демонополизациялауды қоса алғанда жалпы сомасы 1,7 триллион теңгенің активтері, ал шетелден 750 миллион доллар мемлекетке қайтарылған. Үкімет екі баспасөз жылу электр орталығын одан әрі жаңғыртуға резервтен 3,4 миллиард теңге бөледі.
тиісті қаулыға премьер-министр Олжас Бектенов қол қойды. Енді екібастұз жылу электр орталығының 4 қазандық агрегатының күрделі жөндеуге және сол жерде тұндырылған су магистралін салу үшін Павлодар облысының бюджетіне қосымша қаражат аударылады. Былтыр үкімет резервіндегі қаражат есебінен 5 су жылыту қазандығы мен жылу желілеріне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, жылыту маусымы еш іркіліксіз өтті. Су тасқынан зардап шеккен 717 отбасына жаңа баспана берілді. Оның ішінде демеушілер есебінен алынған пәтерлерге баспанасы жарамсыз деп танылған оралдық 52 саяжай тұрғын орналасты. Апаттан залал көрген тұрғындарға арнап, қазір 1862 үй салынып жатыр. Бүгінде үкімет су тасқынына салдарын жою және зардап шеккендерге жан-жақты көмек көрсетуді жалғастырып келеді. Мәселен, 31 мыңнан астам жанұя 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір жолғы төлем алды. Сондай-ақ тұрғын жөндеумен қалпына келтіру және дүние мүлік сатып алу үшін қосымша қаржылай көмекте қарастырылған. Жезқазғанда 90 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Бұл учаскелер осыдан 10 жыл бұрын жеке компанияға ұзақ мерзімге жалға берілген. Жоспар бойынша онда қой шаруашылығы фермасы салынуы тиіс еді. Алайда жоба сол күйі іске аспай қалған. Сондықтан жергілікті билік өкілдері сотқа жүгініп, оң шешім қабылданды. Былтыр қалада осындай 4 мың гектар жер қайтарылды. Заңды күшіне енгеннен кейін бұл жер учаскесі ары қарай ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер учаскелерін алып, игеріп, ауыл шаруашылығы мақсатында айналсам деген азаматтарға конкурсқа арқылы беріледі. Қазақстан мен Чехия арасындағы келісім шеңберінде Пржевальский жылқысының алғашқы партиясы Қостанай облысына жеткізілді. Үш жабайы жануарды тиеген әскери ұшақ Арқалық әуежайына келіп қонды. Ол жерден көлікпен Амангелді ауданындағы Әліби реинтродукция орталығына жіберілді. Халықаралық келісімге сәйкес жалпы саны 40 Пржевальский жылқысы осы өңірде жерсіндіріледі. Торғай даласы жабайы табиғатта сирек кездесетін жануардың ежелгі мекені саналады. Осы кертағы, осы Торғай кең даласында өзінің орын тауып осы кеңінен тарайды. Себебі бүгінгі мынау Чехия ғалымдары, Германия ғалымдары, біздің ғалымдар осы мәселе бойынша біраз тәжірибе жинады. Жалпы бұл өңірдің дамуына өзінің ықпал тигізеді деген үлкен бір сенімдеміз. Себебі қазір осы кертағы келгесін, бұны біраз біз көбейткесін, әрине осы өңірде экологиялық туризмнің өзі дами бастайды. Жетісу облысының тұрғыны қауіпті медициналық қалдықтарды жоюға берілетін лицензияны қолдан жасаған. Сол арқылы кәсіпкер тендерге қатысып, ауруханалардан жиналған 50 келі сынабы бар зиянды заттарды залалсыздандырған. Жалған құжат арқылы ісін жүргізген кәсіпкердің заңсыз әрекетін прокурорлар анықтады. Қазақстан Республикасы экология және табиғи ресурстар министрлігіне арнайы сұрауқат жолдап, нәтижесінде лицензия жоқ екендігі белгілі болып, қылмыстық іс Талдықорған қаласы прокуратурасымен тіркеліп, кінәлі тұлға сот үкімімен бір жыл бас бостандығынан шектеу жазасы тағайындалған. Сот үкімі заңды күшіне енді. Елордада дін саласында құқықтық сауаттылық тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Шараға мемлекеттік орын қызметкерлері, діни бірлестіктер мен ғылыми сараптамалық қоғамдық өкілдері қатысты. Кездесуде діни іс-шараларды өткізу тәртібі талқыланып, мамандар халықты дін саласындағы заңнаманың негізгі құқық бұзушылықтарынан хабарсыз болмауға шақырды. Қатысушылар тарапынан құқықтық тәртіп пен тұрақтылықты қамтамасыз ету үшін мемлекет пен діни бірлестіктердің өзара іс-қимылын жетілдіру жөніндегі ұсыныстар айтылды. Дін саласында құқықтық сауаттылық тақырыбы өте өзекті тақырыптардың бірі деуге болады. Өйткені қоғамда бүгінгі күні дінге деген қызығушылық бар, діни мазмұндағы материалдарға деген қызығушылық бар. Осы орайда құқықтық сауаттылықтың, құқықтық мәдениеттің маңыздылығы өте зор. Күзде келген көктем. Бүгін дәл осындай атаумен жаңа телехикаяның түсірілімі басталды. Хабар агенттігінің тапсырысымен қолға алынған жаңа туындының продюсері көрерменге Келінжан фильмімен жақсы таныс Гүлнұр Мамасарипова. Киногер бұл жолы көрерменге комедия емес, драмалық туынды ұсынбақ. Түсірілім алаңында болып қайтқан тілшіміз Гүлжан Көленқызы әңгімелейді.
Бұл шығармашылық топ экрандаған туындылар көрерменнің ерекше ықыласына ие болғаны шындық. Бұл сөзімізге дәлел ретінде Хабар телеарнасының эфирінен көрсетілген бір ғана Келінжан телесериалын айтсақ та жеткілікті. Ал күзде келген көктем картинасы шығармашылықтағы жаңа белес дейді танымал продюсер Гүлнұр Мамасарипова. Мен үшін бұл сериалдың жауапкершілігі екі есе, өйткені Келінжаннан кейін дәл сондай жоғары рейтинг беру қиындау болады деп ойлаймын, бірақ барымызды салып жатырмыз. Бұл мүлдем басқа. Келінжаннан жанрлық жағынан болсын, актерлік құрам жағынан болсын, басқа. Келінжаннан Мыңғатваны алдық, бірақ бұл жолы оның кейіпкері Ағила Балқияға мүлдем ұқсамайды. Күзде келген көктем драмасы тағдыр тәлкегіне түсіп, өмір жолында көктемнің шуағындай жылылықты аңсаған жандардың тұрмысынан сыр шертеді. Картинада қазақы болмысы бұзылмаған ауыл өмірі шынайы көрсетіліп, отбасылық құндылықтар насихатталады. Бауырлар арасындағы жақындық пен сыйластық ағалы-інілі кейіпкерлердің қарым-қатынасы арқылы баяндалады. Біздің қорымызға тағы бір жақсы телехикая қосылады деп үміттеніп отырмыз. Хабар агенттігі өте көп күтеді бұл сериалдан. Біздің көрермендерге ой салатын, ой тудыратын бір керемет дүние болайын деп тұр деп ойлаймын, сенем соған. Жаңа телехикаяның актерлік құрамы да мықты. Басты кейіпкерлердің рөлінде Ақбота Рахметова, Елдос Шайкенов, Әсел Асқар, Асланбек Жамбалаев ойнайды. Телехикаяның басым бөлігі ауылда түсіріледі. Сондай-ақ қала өмірін көрсететін сахналар да бар. 30 бөлімнен тұратын кинотуынды жаңа телемаусымда көрермен назарына ұсынылады. Гүлжан Көленқызы, Радик Жақыпов, 24 кезет, Алматы облысынан. Петропавлда ауыл балаларына жаз бойы бір күндік саяхаттар ұйымдастырылады. Алғашқы болып қалаға Шалғайдағы Ақжар, Айыртау және Уәлиханов аудандарының мектеп оқушылары барды. Оларға мәдени, тарихи және ойын-сауық бағдарламасы ұсынылған. Ол қыздар таңертеңнен кешке дейін саябақ, театр, кинотеатр, музейлерді аралайды. Білім басқармасы қызметкерлерінің айтуынша, бір күн қалада жобасына 1500 оқушы қатысады. Олардың ішінде оқуда озаттармен қатар аз қамтылған, көп балалы және тасқыннан зардап шеккен отбасылардың балалары да бар. Жаздың үш айында, маусым шілде тамыз айларында, әр жұманың сәрсенбі жұма күндері осында қалаға келіп, осындай жобаға қатысуға мүмкіндіктері бар. Бұның ішіне мысалы биылғы жағдайда су тасқынына ұшыраған отбасылар да бар ғой, олар да қатысады. Ақтөбеде «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы аясында өзен көлдердің жағалаулары тазартылып жатыр. Бүгін 100-ден астам адам таза су айдыны шарасына қатысып, шомылу орындарының маңындағы күл қоқыстарды жинап арнайы полигонға жіберді. Мұндай жұмыс жаз бойы жалғаспақ. Бұл тазалық акциясына жастар ұйымдары да атсалысатын болады. Экологиялық акция Ақтөбе су қоймасының аумағында өтті. Мұнда бірнеше шомылу орны болғандықтан келушілер көп. Сондықтан шашылып жатқан қоқыс та аз емес. Әрі биылғы су тасқынынан кейін тал теректің арасы қалдыққа толған. Жастар мен еріктілер барлығын теріп тазалады. Бұған дейін біздер жасыл елдің сарбаздары арқылы таза жағалау акциясы аясында қарғалы өзен жағалауын жинаған болатынбыз. Елек өзен жағалауын жинап, осы кезге дейін 100-ден астам тонна күл қоқысты уже шығарып, қалалық полигонға жіберген болатынбыз. Пляжный сезон басталғалы тұр, өздеріңіз білесіздер. Сол себепті жаз бойы біз жинайтын боламыз. Жағалаудан өзге су асты да тазартылды. Бұл үшін балық шаруашылығы инспекциясы мен балық аулау спорты федерациясының өкілдері бірлесіп, суда қалған аулар мен қоқысты жағаға шығарды. Екі бірдей ұйым шомылу маусымы қарсаңында мұндай жұмысты жиі өткізетін болған. Судың ішінде жаңағы аулар болады. Аулармен бірге жиналып қалған қоқыстардың бәрін сол арқылы шығады бізде. Және сосын жартты команда арғы беттен бергі беттен шығып, жағалаудан мусорлар және қыдыратын адамдар тастап кетеді өте. Сол әр адам өз артынан мусор жинаса, онда ешқандай табиғатымыз лас болмайды деп ойлаймын. Бүгін бұл маңнан 40 тонна көлемінде күл қоқыс шығарылды. Ал таза Қазақстан экологиялық акциясы әлі де жалғасын табады. Оған белсене қатысып жүрген жасыл ел жастар жасағының мүшелері жаз бойы елек, сазды өзендердің жағасын таза ұстауға үлес қоспақ. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, 24 кезет.
Атырауда өзендер мен су арналарын тазарту жұмыстары басталды. Су тасқынын салдарынан Жайық өзені жағалауындағы 25 мың гектардан астам орман су астында алған еді. Ораған томарлар ағыспен жылжып, өзен аңғарларына үйіліп қалған. Алды Каспий теңізінің сағасына жетіп, су көліктерінің қозғалысына қауіп төндіруде. Жедел штабтың шешімімен арнайы бригада құрылып, суды тазарту жұмысы жүріп жатыр. Арнаулы мекеме жанынан құрылған топ 3 күнде 8 шақырымнан астам аралықта ағаштан арылтты. Қазіргі мезгілде мына катерімізге үш жұмысшы қосымша техникаларымыз бар. КамАЗ, манипулятор, жүк тиегіш көліктеріміз дайын тұр, тиеп алып кетіп жатыр. Енді осы тазалық жұмыстарын Каспий теңізіне дейін тазалық жұмыстарын жалғастырып жүргізе береміз. Осы оққа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.